Азык-түлүк багасы аспандамасын, әсіресе әлеуметтік маңызы бар тауарлар құны бақылауда болуы тиіс. Алайдың күннің аманында жеміс-жидек пісіп тұрған молшылық уақытта қолдан қымбатшылық жасаған кәсіпкерлер айыппұлдар қаламақ. Аймақ басшысы бүгін жауаптыларға осыны міндеттеді. Әкімдікте өткен кеңес отырысында өңірдегі халық тұтынатын асауқаттың бағасын тұрақты ұстап тұру бағытында атқарылып жатқан жұмыстар барысы қаралды. Әріптесім Аягөз Тілеуханқызы жалғастырады. Азық-түлік өнімдеріне жауапты басшылардың аузы жақсы әйтеуір. Барлық жағдай бақылауда. Әлеуметтік маңызы бар тауарлар құнын тұрақтандыру бойынша 4,12 миллиард теңге айналымда жүр. 33 әлеуметтік дүкен істеп тұр. Оның 16-сы Таразда. Нақтылы кезеңде тұрақтандыру қорында 6 түрлі азық-түлік бойынша 1,5 мың тонна қор бар. Әлеуметтік дүкендер 10 тауар бойынша тұрақтандыру 22 жылдың басынан бері осы уақытқа дейін өңірлік тұрақтандыру қорын толықтыру мақсатында 1136 тонна қант, 7000 тонна 149, 320 литр күнбағыс майы, 1,5 миллион дана тауық жұмыртқасы қамтылды. Алайда аймақ басшысының бағаға қатысты алаңдайтындай жөні бар. Барлық жерді аралап, жағдайды саралап жүретін әкім дәл қазір 40 қабаттың құнының күйіп тұрғанын айтты. Картоп пен сәбіз пияздың да пісіп тұрған шағында бағасы да дәл қазіргі уақытта бабында емес. Шаруалардың ала жаздайғы еткен еңбегі мен төккен терінің жемісін алып сатар әлдекімдер көріп жатыр. Оңай жолмен олжаға батқандар, қымбат бағаға сатқандар да сол, қолдан қымбатшылық қып жатқандар. Капустаның бағасын түсіріңіз деп, нормальный бағасын түсіріңіз деп. Картошка, картоп, пияз и сәбіз. Ауыл шаруашылығы басқармасы аудандармен бірге қамтамасыз етесіз деп. Тасымалды. Сатылады, ақшасына апарып береді. Болмаса сол шаруашылықтың өзі әкеліп, логистикасы 5-6 теңге қосса, соны сатсын жерде тұр. Қала әкімшілігі оны орындайды, қамтамасыз ету керек. Ауыл берекеде. Қайтадан ортада жүрген делдал қалтасына ақшаны ұрмады. Сізде де сол қанша ескерту бердіңіз, соның бәрі айыппұл салынуы тиіс. Оны көріп отырмыз, ол жерде де бәрібір ескерту берілгенмен бәрібір сауда үстемақысы бәрібір тұр сол деңгейде болып тұр. Қырда егін пісіп жатқан астатөк заманда дақылдардың бағасының негізсіз өсуі жауаптылардың жауапсыздығынан деді әкім. Қадағалаудың жоқтығынан әркім өзін білермендікке салған. Ендігі уақытта ондай ауырдың үстімен жеңілдің астымен жол тапқыштардың жолын кесу үшін жаза қолданылады. Өңір басшысы ондай кәсіпкерлерге аямай айыппұл салу қажеттігін міндеттеді. Ал аудандардағы несие алған кәсіпкерлер тұрақтандыру қоры секілді жұмыс істеу керек. Егістік басынан сатып алып, елге арзан бағаға ұсынуды ауыл аудан әкімдері ұйымдастыруы тиіс. Бұл жерде жұртшылықтың алғысына бөленіп отырған Жамбыл ауданының ісін облыс әкімі көпке үлгетті. Ауыл әкімдері екі бөлім басшы, атамекен бәрі жұмыс істеу керек бір бөлім. Сенбі сайын жақсыярмын өту керек, логистиканы Тараз қаласы қамтамасыз ету керек. Қазір қала әкімшілігімен қай жерде тағы кішкентай орындарды белгілеңіздер. Төрт позиция бойынша аудандарға сол орындарды беріңіздер. Жамбыл, Байзақ, Жуалы, үш ауданға тағы да 2-3 орын белгілеңіздер. Шаруа қожалықтар келіп өзінің затын салсын. Постоянно күнделікті жұмыс істейтін жәрдемдер бар сонда. Арзан бағамен. Біз қазір қамтамасыз етуіміз керек. Елге арзан бағамен. Анау қымбат бағамен тұрған зат магазинге өтпеу керек онда. Ақыр айыппұл салатын жоқ, өзі жұмыс істейді. Алдағы уақытта арзан бағада ауыл шаруашылығы дақылдарын сататын шағын жәрмеңкелерді жиі ұйымдастыру міндеттелді. Халық қысқа қор жинап алу керек. Елдің қамын емес, қалтасының қалыңдығын ғана ойлайтындарға қарсы тағы бір тәсіл болмақ бұл. Жиында өңірдегі азық-түлік қоймаларының дайындығы да пысықталды. Облыста нақтылы кезеңде сыйымдылығы 256 мың тонна болатын 236 қойма бар. 3 жылдың көлемінде 39 қойма салынады дейді жауаптылар. 2025 жылы ішкі қажеттілікті қамтитын өнімдерді толықтай сақтауға мүмкіндік тумақ. Жиын соңында әкім жуырда елорда төрінде өтетін жәрмеңкеге жақсылап дайындалуды тапсырды. Аягөз Тілеуханқызы, Ермек Кеншібек, Жамбыл Ньюс.